Айна қанша тауыстыр? Негізі жасырым болмаса. 24 миллион тауыппыз. 24 миллион бір айда. Бұл жерде айтады ғой, әркімнің наны бөлек енді. Адамдар жылаттық талай. Қасау жайды айтып өтсеңіз. Бізде курс оқытып жатқан адамдардың ішінде бар. Тіпті өздері Қытайдан заказ бермейді. Тіпті өзі нәтижесін көрмейді. Тіпті өздері Wildberries пен Каспиде сатпай да курс өтіп жатқандар бар ғой. Негізі бірінші өзіміз көреміз, содан кейін сіздерге ұсынып жатырық. Бүкіл Қазақстан барахолкетін алып сатып жатқан кейін біздің де өзіміз арнайы автоу точкаларымыз бар. Біздің команда Клуб Миллионеров деп аталады. Біз 234.300 теңге таптық. Біз жарты сағаттың ішінде реально 282.990 теңге таптық. Адамға керекті қазіргі самый трендте жүрген сабақтар ғой енді. Бізде бұл жерде ортамен танысу, одан кейін нәтиже шығару. Барыңыз бай болыңыздар, бай бақыт болыңыздар. Мира ханым, сізге көп көп рахмет. Қараңыз, қызық болсын, мен түсірейші. Қараңыз, үзбей қой. Бартанға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы, бұл бизнес таңдау арнасы. Құрметті көрермендер, көріп отырсыздар, қар жауды, Алматыға алғашқы қар. Бұл дегеніміз не? Яғни ноябрь, декабрь, былай айтқанда бизнестің самый бір қызатын, керемет өтетін, сауда жасап қалатын бір мезгіл деп айтуға болады. Осы екі айды қолданған адам 2022-ні прям күшті аяқтайтын болады ғой, жақсы қаражатпен. Енді отбасын қуантуға үлкен бір әсерін тигізеді. Бүгін біз не үшін түсіріп жатырмыз? Сіздерге айта кетейін, біз осыдан 2 ай бұрын Эльмира ханым екеуміз қосылып, осылай Эльмира академиясын ашып, нәтиже курсын жасаған болатынбыз. Сіздерге бірінші бөлімнің нәтижесін біз көрсеттік. Ол жерде бізде Әсем ханым Түркияға барды, қысқасы ол жердегі табысы, нәтижелерін барлығын бөлістік. Енді сіздерге алдыңғы потоктың, яғни екінші потоктың нәтижесімен бөліскіміз келіп отыр. Және де осында ерекше форматта біз сіздерге қыс мезгілінде қандай саудамен айналысуға болады, Қытайдан не алдыртуға болады, қазіргі таңда не сұранысқа не бұл айтқанда сұранысқа ие салаларды айтатында боламыз. Қысқасы, бүгінгі видеоны соңына дейін көріңіздер, алдын ала лайк басыңыздар, достарыңызға таратып қойыңыздар. Шығарымды бастаймыз. Бүгінгі біздің кейіпкер Эльмира академиясы және де Эльмира ханым. Ал Еркебұлан, қош көрдік. Осы каналға шығып жатқаным үшінші рет болыпты, бірақ мені неге шыға береді деп ойламаңыздар. Себебі біздің Еркебұлан екеуміздің ойлап тапқан бұл проектіміз болатын, Эльмира академиясын құру және де нәтиже курсын екеуміз бірігіп ойлап таптық. Соның енді бүгін нәтиже курсы демекші, нәтижесімен бөлісуге келіп тұрмыз. Біз нәтиже 2 курсын аяқтадық қазіргі таңда. Нәтиже 2 курсында бізде жеңімпаз адам Салтанат деген ханым болды. Қазіргі таңда дәл қазір бүгін ол таңертең Египет қаласына, Египет еліне барды. Бала шағасымен қазір демалып жүр. Менің ең қуанатыным, Еркебұлан, бұл жерде біз тек қана курс өтіп қана қоймай, олардың табыс табуына қатар, білім алуымен қатар, біз олардың ішінде ең көп ақша тапқаны үшін біз оларды тіпті шетелге де жібереміз ғой. Өте пайдалы курс та біздікі. Көп сөйлейді енді, мысалы, Еркебұлан бір журналист, осындай бір каналды ғана жүргізеді деп. Негізі біздің өзіміздің проекттеріміз бар. Соның ішінде осы Эльмира академиясы, жалпы осы совместный бір проект өте қатты назар аудартып жатырмыз және де ең бастысы нәтижеге шығаруға барынша үлес қосып жатырмыз деп айтуға болады. Себебі енді бірінші потокта өздеріңіз көрдіңіздер, біз нәтижесімен бөліскен болатынбыз. Мына жерге тағы да сала кетейік. Мұны екінші сіздерге толығырақ екінші потоктың нәтижесімен бөлісе кетейік. Жалпы қалай өтті сабақ сіздің ойыңызша, қалай жолды? Екінші потокта біз бірінші потоктағы болған минустарымыздың барлығын тураладық деп ойлаймын. Оның үстіне бұл потокта біз 28 адаммен жаптық. 28 адаммен жаптық, оның үстіне біз 10 түрлі форматтағы білім бердік қой. Мысалы қараңыз, бағасы 300 мың теңге болды және де ойлап көріңіз енді. Wildberries өттік, Каспиді өттік, Қытай сайттары менікін өттік, Турцияны өттік, енді Instagram мен TikTok жүргізуді өттік, тіпті сату сабағына дейін өттік қой біз. Оның үстіне біз бұл жерде выпускной вечер жасадық, одан Египетке жібердік, сертификаттарын бердік. Жалпы бұл поток өте керемет өтті, тіпті біз әншіге дейін шақырып күшті енді керемет бітіргесін жасадық. Яғни есте қалатындай, мына жақ кадрларын қоса кетейік. Нәтиже курсы сәтті болсын! Жылап, енді бұл потокпен біз жылап қоштастық енді сөздің ашығы, себебі өте бір-бірімізбен күшті араласып қалдық.
өте керемет ішкі сырларымызға дейін ақтарып, сабақтан тыс форматтардағы да не деген сабақтан тыс форматта да не деген сабақтар өттік қой. Өте керемет болды. Енді өздерінің отзывтары да өте керемет, алғыс айтып жатыр. Ризамын адамдарға осылай біліммен қатар жақсы араласып, адам ретінде орта тауып, сондай көп деген қазіргі трендтегі білімді үйретіп жатырмыз енді. Қазір мысалы айтып кетейін, иә? Каспи курсы енді трендте ғой қазір. Каспиде сату. Менің өзім жолдасым қазір күнделікті өзі Каспиде сатып ақша тауып жатыр мысалы, иә? Айтып кетейін. Мен өзім Қытайдан заказ беремін, ол кісіге оптом заказ беремін, оның үстіне біздің дүкеніміз бар деп айтам. Бірақ қарап тұрсаңыз, өте пайдалы әрі адамға керекті қазіргі самый трендте жүрген сабақтар ғой енді. Иә. Мысалы біздің спикеріміз кеше ғана Каспи жұма кезінде 7 миллион оборот жасапты. Бүгін ғана кездестік. Оның өзі мысалға біздің спикерлеріміздің өте жақсы тәжірибелі маман екенін көрсетеді былай айтқанда. Жалпы негізі қазір көп айтады ғой, курстар көп кетті. Былай айтқанда курс өтуден де конкуренция өте көп, и оқып атқан адамдар да өте көп. Негізі сіздің ойыңызша шынайы түрде айтқан кезде бұл қаншалықты жақсы немесе жаман жағы бар? Мен шынайы түрде айтатын болсам, кейбіреулер бар, енді курс оқытып жатқан адамдардың ішінде бар, тіпті өздері Қытайдан заказ бермей де, тіпті өзі нәтижесін көрмей де, тіпті өздері Wildberries пен Каспиде сатпай да курс өтіп жатқандар бар ғой. Ал бұл жерде менің курсымның ерекшелігі деп айтсам болады, мен бір жарым жыл болды ғой енді Қытайда қаншама зат алып, тіпті магазинде аштым мен, иә, дүкенде ашып отырмын. Ал менің жолдасым Каспиде сатып отыр. Ол жердегі жарты тауар мысалы Қытайдан келіп, Қытайдан алып сатамыз да, өзіміз сол өзіміз істеп отырған бизнестен ақша тауып отырмыз, әрі курсында өткізіп отырмыз, үйретіп отырмыз. Бұл жерде айтады ғой, әркімнің наны бөлек енді, әркімнің Алла Тағала берген өзінің несібесі бар ғой. Курс өткізуден де, курс өткізбесем де мен ақша тауып отырмын десем болады. Себебі мен өзім сатып, өзім Инстаграмда да сатамын, барлық жағынан сатып отырмын ғой. Өзіңіз дүкеніңіз бар, иә? Құрметті көрермендер, егер де осы мына үшінші шығарылым, алдағы екі шығарылымды көрмеген болсаңыздар, біз Эльмира ханым туралы кішігірім айта кетейін. Эльмира ханым бізде сонау Шымкент қаласынан Алматыға келген, қазіргі таңда Алматы қаласына үй алдыңыз айтпақшы, иә? Соны айта кетейікші, бұл үлкен бір жетістік, өте қомақты сомаға алды. Бұл былай айтқанда кейбір алматылықтардың прям өмір бойы тұрып жете алмай кеткен армандарының бұл бірі деп те айтуға болады. Өйткені Алматы қаласында үй алу, әсіресе бір жақсы районнан, үлкен қаланың жоғары жағынан алу, бұл үлкен жетістік. Біз шынымен де Эльмира ханымды өте шын жүректен Бизнес Таңдау арнасы құттықтаймыз былай айтқанда. Енді Эльмира ханымның өзінің дүкені бар, және де осы тек қана курс өтіп емес, өзі сатып жатыр. Жолдасы Каспиде сатып жатыр, өзінің дүкені бар, Инстаграмнан сатылым жасайды. Қысқасы, былай айтқанда нағыз практик маман. Бізде кез келген, мысалға бізде нәтиже курсында біз әдейі практиктерді, былай айтқанда өз айналысып жүрген адамдарды сабақ беруге шақырған болатынбыз. Қарапайым Жанұр Шолтайды алыңыз, ол да тек қана осы Ойлексің өзінің арқасында 30 миллиондай оборот жасап жатыр. Каспиден, Вайбрестен бағана Марлен деген жігіттеріміз бар. Олар да өте жақсы оборот жасап жатыр. Қысқасы, Эльмира ханым да бар, барлығы өз ісінің нағыз мамандары. Сол, нәтиже курсы, енді курсты оқыту жайлы айттық, оқытатындар жайлы айттық, енді оқығандар жайлы айтайықшы. Олар негізі курсты оқу қаншалықты пайдалы? Бұл жерде оқитын адамдар нөлден бастағандар оқыса да болады, өз бизнесі бар, ары қарай дамытамын деген адамдар оқыса болады. Себебі бізде нөлден бастайтын адамдар бар, ары қарай өз бизнесін дамытқысы келетін адамдар да бар. Бұл жерде бірақ курс емес қой бізде, Еркебұлан. Каспимен қатар біз жаңа Инстаграм, ТикТок деп отырмыз ғой. Инстаграм, ТикТок ол өте маңызды сабақтар. Себебі менің өзім, мен Инстаграм мен ТикТок болмаса мен ешкім танымайтын еді, иә? Қараңыз, Еркебұлан, сіз де мені ауылға іздеп келмес едіңіз ғой, сөздің ашығы. Инстаграм мен ТикТок ақша төлей ма деп сұрап жатады, бірақ олар ақша төлемейді, бірақ ол құрал. Сіз Инстаграм мен ТикТокты сіз құрал ретінде пайдаланып, осылай мен сияқты посттар салып, өзіңіздің нәтижеңізбен бөлісіп, ары қарай сіз оны құрал ретінде қолданып, өзіңіз табыс табасыз содан. Сол сияқты бізде Инстаграм, ТикТок сабағына бұл жолы қатты көңіл бөлейін деп отырмыз. Одан кейін Каспи сабағы деп отырмыз. Каспиде бір емес үш спикер өтеді, менің жолдасыммен қатар тағы да екі. Жаңа айтып жатыр Еркебұлан, 7 миллион оборот жасады жаңа кешегі Каспи жұмада. Сол жігіттер өтейін деп отыр. Өте жақсы, өзі практик әрі өтетін адамдар болады. Одан кейін мен өзім Қытай сайттарым ғой, енді сол Қытай сайттарымен келдім ғой Инстаграмға. Сол сияқты мен Қытай сайттарын углубленно үйретемін. Одан жаңа сату сабақтарын
үйретеді Құдай қаласа, қалай сату керек, сату өнері де бар. Жантұрсын деген спикеріміз бар. Мысалға бізде бір күнде 220 мың теңге табыс тапқан жандар бар, бір күнде 120 мың теңге табыс тапқан жандар бар, команда болып 270 мың, 280 мың тапқандар бар. Бұл айтқанда Жантұрсынның өте бір тәжірибесі мол спикер, бұл айтқанда сабақтар өте қызық өтеді және де өте пайдалы. Табысымыз жарты сағатта 74 мың теңге. Жарты сағатта реально таптыңыздар ғой? Жарты сағатта, иә, реально тап. Доказать етеміз бізде, не бар, чек бар. Біз, естіп тұр ма? Біздің команда клуб миллионеров деп аталады, біз 234.300 теңге таптық. Біз доказать ете аламыз оны. Мына жерге барлығы жазып қойған екен. Все? Жарты сағатта таптыңыздар ғой, реально, иә? Құрметті ханымдар мен мырзалар дейді. Біз жарты сағаттың ішінде реально 282.990 теңге таптық. Неге түнде жүр, түнделет жүр, жаңа қар кезінде, қарын астында тұр деп ойламаңыздар. Өйткені біз просто сіздерге атмосфера бергіміз келеді. Осындай қар кезде, қазір сезонный кез, бизнес жасап қалатын, ақша тауып қалатын кез екенін сіздерге былай айтқанда локациямен де, атмосферамен де, видеомен де барлығымен жеткізгіміз келіп жатыр. Енді нәтиже бірде бізде прям сезонныйға түсті да олар, қыркүйек айына түсті. Нәтиже екіде кішкене былай айтқанда не сезонный уақытқа түсіп қалды, не туда, не суда. Ал енді үшінші поток туралы өзіңіз айтып өтсеңіз, қазір қандай сезон болып жатыр қазір? Енді мынау қыс мезгілі келгеннен кейін енді не деген сезон келе жатыр ғой, барлығын сатуға болады. Еркебұлан, мен айтамын ғой, өмірде барлығын сатуға болады. Ал тем более қазір жаңа жылдың заттары, жылы киімдер, шапканың өзі қалай өтеді, не деген нишалар бар ғой қазіргі. Именно осы уақытта мынау подарочный бокс дейміз, иә, не деген ыдыс-аяқ сатуға болады қазір, барлығын сатуға болады. Прям осы моментті пайдаланып үлгеру керек, құралдарды білу керек, басты құралдарды білу керек. Сіздерде, енді бізде нәтиже курсында базарға баратын бір моменттер бар, иә, сол жайды айтып өтсеңіз. Осы жылы қалай барасыздар? Біз команда бойынша базарда не сатылады, қай жерде оптим сатылады. Енді қараңыз, бізде бұл жерде бірінші бағыт табыс табу болғандықтан, Қытайдан затымыз келгенше, ол Қытайда минимум 2 аптада келеді, сондықтан біз Қытайдан затымыз келгенше базардағы точкаларда пайдаланамыз бұл жерде. Базарда не бір точкалар бар, алып сату ғой енді өмір. Бүкіл Қазақстан барахолкеден алып сатып жатқаннан кейін біздің де өзіміздің арнайы оптовый точкаларымыз бар, сол жерді аралап, сол жерден қалай табыс табуға болады, бірінші күннен табыс тауып бастап кетеміз ғой бұл жерде. Қарапайым экранның өзінен адамдар 900 мың теңге тауып жатыр. Былай айтқанда бір ғана сала, ол жерде қанша заттар бар сатуға болады әрқайсысын жеке-жеке. Енді оған қосымша бізде психологиялық сабақтар болды, иә. Адамдар жылаттық талай. Сол жайлы айтып өтсеңіз қызықтар. Еркебұлан, біз адамдар мысалы сырттай өте керемет көрінеміз ғой, енді керемет қатал көрінеміз, біреуміз бір өміріміз идеальный болып көрінеміз. Бірақ мен осы екінші потокта мен оны қосу ойымда болған жоқ, бірақ идея келді да осындай. Мен психологиялық сабақ емес, просто жақсы танысу адамдармен. Солай практика жасап көрдік и мен білдім, что 28 адамда 28 тағдыр. Олардың көп бойында мысалы негативтер бар, одан жаңа блоктар бар, мен қалай істеймін, ұялу бар оның, иә. Өте көп адамдар сатуға да келген кезде өте қиналады ғой мысалы, иә, намыстанады. Оның бәрін шешуге болады негізі, оның бәрін шешілетін мәселе ғой. Ешқашан ұялмау керек, ешқашан табыс табу кезінде өзіңнің ойыңды айтатын кезде көп өзіне бұғып қалған адамдар болады. Қалай табыс табады, қалай өмір, қалай өмірде мысалы жетістікке жетеді деген адамдар өте көп қазір. Вот сол мәселені шешу бойынша біз психологиялық сабақта қосып беріп жатырмыз арасында. Миында шектеу көп. Иә, миында шектеу көп өте. Ал енді бітіру кеші жайлы кішкене ашып айтсақ, бітіру кеші, бітіру кеші демекші, біз бітіру кешіне арнайы әншілер шақырып жатырмыз. Енді ақшамен қатар көңіл күй, орта бізге важнее. Бұл жерде бізде офлайн сабақта негізі өте көп расход, бүйтіп қарасаңыздар, бізде бұл жерде ортамен танысу, одан кейін нәтиже шығару. Ол жерде, бұл жерде көп бір табысқа кенелмейміз. Одан да мен онлайн сабақтарым керемет өтеді, сөздің ашығы, мен сіздерге айтайын. Ал офлайн сабақта мен ортамен танысқым келеді, одан кейін мен өзім адамдардан нәтиже шығара аламын ба, соны көргім келеді. Одан кейін жаңағыдай эмоция ғой,
Мысалы биз нәтиже 2-де өттүк ғой, Ғаділбек жаңа айтып шақырдық, не деген керемет билеп, эмоция болып, жаңа жылап, одан бір адам сонша қуантып, мысалы Египетке жіберді, оның алдында Дубайға жіберді. Оның өзі қуаныш қой, ә? Мен себепші болып тұрмын сол адамның шетел көріп келуіне. Мысалы, екінші потогымызға қатысқан Салтанат ханымның өзі өмірі өте қиын болған екен, и өзі кәдімгі, мысалы, пчелка сияқты еңбектеніп, өзі жайлап күшті көтерілді да енді айтайын енді. Ал қазір сол Салтанат ханым мысалы балаларымен, екі баласымен Египетте демалып жүр. Оның өзі не деген эмоция ғой? Мен сол адамға соны сыйлап, сол эмоцияны сезіндіргеніме өте бақыттымын. Алған кезіндегі енді эмоциясы өте қатты болды, қатты жылап тұрып қуанды. Былай айтқанда, қазір біз сіздерге осы монтаж кезінде сәлемдемесін қосатын боламыз. Арнайы Египеттен сіздерге сәлемдеме қарсы алыңыздар. Қытайдан тауарыңыз келген кезде распаковка жасаудың өзі бақыт қой, қарашы, иә? Бір минуттық бір эйфория болады да, қандай болып кетті, қалай болып кетті, сен өзің де алдында не заказ бердің қой, иә? Сумка алдым. Сумка мен ұлы заказ бердім, алдым, ұлы алдым. Соның өзін ашудың өзі керемет бір сезім сыйлайды да. Мысалы, Аманжолда қазір басын бұлғап тұр да, күшті сезім деп қойды распаковка деген. Негізі Қытай өте үлкен оптовка ғой, негізі әлемді мойындатып отқан қала ғой, ел ғой негізі. Себебі барлық зат сол жақтан шығады ол. Сіздер біз көбінесе бұл курсты құнсыздандырып жібереді да, ал бірақ бүйтіп насамын деле келетін болсаңыз, Қытайдан шығатын тауарлардың Қытай әлемді жаңағы қамтамасыз етіп отыр ғой тауармен, не деген качественный тауарлар шығады, не деген енді не качественныйлар бар арасында мойындау керек, бірақ бағасына қарай сапасы деген сияқты ғой, а бірақ мойындау керек. Қытай ол это очень большая оптовка дейді ғой. Иә, енді біз YouTube арнасы болғаннан кейін негізі саланы шығаратын кезде соны қатты зерттейміз, сұрастырамыз, былай айтқанда содан кейін бар халыққа ұсынамыз ғой. Осылай айтайын деген бағана распаковка деп айтқаны. Мен өзім сумка алдым және уги алдым. Сумка енді уги туралы ештеңке айта алмаймын, өйткені ол кішкентай ғана, енді өзім қызыма әлі қызым кішкентай болғаннан киген жоқ әлі. Бірақ өзім сумкамды қатты ұстап жүрмін. Прям сапасы, былай айтқанда виды дейді ғой, әдемілігі жағынан, барлық жағынан өте қатты ұнады. Мен оны 1500 теңгеге алдым. Кирю бағасымен 2100 теңге болды ма, қателеспесем. 2100 теңгеге мен білмеймін, оны таба алмайсыздар. Даже базарға барған өзінде ол кем дегенде 5500 теңге, 6000 теңге тұрады оптовыйлардың өзі. Сондықтан да негізі мен өзім қатты қуандым, және де сапалы өнім алғаныма да, былай айтқанда қазір соған заказ беріп жатыр. Бізде мына жақта түсіріп жатқан Тамирис деген кісі бар, артымызда сіздер осы видеоны түсіріп жатқан, үстінде куртка тұр. Былай айтқанда қызық болсын, мен түсірейінші. Қараңыз, үзбей қой, міне мына сіздерге бүйтіп көрсетейін. Мына куртканы бізде Тамирис Пиндододан алды. Иә? Қанша қалды? Ғазекеңді түсіріп 14000 алдым. Бірақ сапасы жоғары болсын деп қымбаттырағын алдым. Сапасы керемет. Сол келеу бағасымен 14000 болды. 14000 теңге болды. Қайсаға келеді? Қас келеді, түсіреміз. Қайсаға? Қысқасы, былай айтқанда біз сіздерге ұсынатын өнімді негізі бірінші өзіміз көреміз, содан кейін сіздерге ұсынып жатырық. Иә, айтамыз. Иә, мен осы орайда мен өзім студенттерім туралы айтқым келіп отыр. Мен осы уақытқа дейін Еркебан онлайнда, офлайнда 5000-нан аса студент оқытыппын, және оның ішінде атап айтатын болсам, мен офлайн магазин, кәдімгі дүкен ашып кеткен студенттерім өте көп екен. Соның бір пример ретінде маған сонау уже, мен уже сондай дәрежеге жетіп қаппын да, сонау басқа қалалардан іздеп келіп мені офлайн форматта өтетін қылыпшы. Қараңыз, Астанадан екі студентім келді, екеуі де мебельмен айналысады екен. Қарап тұрсаңыз, ол кісілер 1688 деген сайттан оптом мебельный фурнитура алуға келді. Ойлап көріңізші, иә? Тағы бір студентім мен Ақтау қаласынан келіп оқыды, ол тендермен айналысады екен, ол лифттің оборудованиесін алуға келді. Одан кейін менің Астанада бір студентім бар, Ләйла деген қыз, ол үлкен декор магазин ашып отыр. Біздегі қазір хит болып жатқан 200-300 мыңнан сатылатын мебельдерді сонау Таобао сайтынан ғана алып, не деген үлкен офлайн магазин ашып отыр ол. Тағы бір студенттерім келді кеше, олар үлкен нені ашып қойған,
уже Астана қаласынан тоже арендаға зданиясын алып қойыпты, бірақ енді со жаққа мебель жағады, декор студия ашамыз деп солар арнай келіп мен бірге 1,5 миллионға заказ беріп кетті. Прям бұл курсты мысалы кейбіреулер құнсыздандырып жібереді ғой, датабо жаңағы жерге ұрып жібереді да Қытай ғой деп. Ал бірақ менің не деген нәтижелер көріп жатқанымды, менің көріп жатқаным және менің студенттерім көріп жатқанда мен көрсете аламын және дәлелдей аламын. Қараңыздар, бір эксклюзив болсын YouTube арнаға. Енді Эльмира ханымның подписчиктері біледі. Бұл біздің Ғайзаға, Эльмира ханымның жолдасы. Былай айтқанда, бұл енді сценарий бойынша емес, мына жақтың барлығы бағанағы томирис көрсеткеніміз бәрі, біздің айналамыздың бәрі Қытайдан заттар алғанбыз негізінен. Мен өзім куртка алдыртып отырмын, енді келеді. Қараңыздар, мына кісінің етігі неден келген еді сіздерде? Пиндодоның ба? Пиндодо сайтынан. Пиндодо. Қазір Каспимен айналысып жатырсыз. Қазір Каспимен айналысып жатырмын. Каспи кеше Каспи жұма болды, жақсы болды сауда. Иә. Бірақ оның алдында да болып жатын, бірақ Каспи жұмадағыдай емес тұғын. Каспи жұмада жақсы табыс табылды. Прямо үлгермей айтса, бүгін кеш келді, біздің жиналыстың өзіне кешігіп келді. Су-су болып. Жетіде келдім, замжысқаттан үйге. Сонымен киімді ауыстырып, осы жаққа келдім. Любой жерден деп айтамын ғой, біз уже семейный бизнес болып кетті ғой енді бұл. Мен өзім сіңілдерім де, қайын інілерім деп тұр, мысалы вайберспен айналысатын қайын інілеріміз бар. В общем, біз семейный осы қазіргі сайт, қазіргі таңдағы тренд болып жатқан нәрселермен айналысамыз. Айына қанша табасыздар, негізі жасырын болмаса? Өтірік болмаса, осы айда біз рекорд жасаппыз Ғайзекеміз. 24 миллион тауыппыз. 24 миллион бір айда. Бір айда 24 миллион. Это невозможно болып естіледі ғой, бірақ Еркебат, бірақ это факт. Мен доказать етіп бере аламын дейсің. 24 миллион бір айда мен өз басым куәгерімін. Былай табыс табуға болады. Егер де біреуде енді не істеп отырсаңыздар, сенбейтін адамдар бар, негатив айтатын адамдар бар. Негізі негатив айта беруге де болады. Бірақ сол бір айтып отқан кезде, сіз клавишке комментарий жазып отқан кезде уақыт деген өтеді де кетеді. Содан кейін бар біреудің өміріне сол күйі қызығып қалатын боласыздар. Сондықтан таңдау жасаңыздар. Біз осы жолы нәтиже курсының нәтиже көрсеткен адамды өзімізбен бірге Таиландқа алып кететін боламыз. Прям күшті демалатын боламыз. Барлығын видеода, YouTube-та да бөлісетін боламыз, Instagram-ға саламыз. Таиланд туралы айтып өтейікші. Осы жолы курсты былай айтқанда енді бір решающий моментіне келдік қой, айтсаңыз. Енді біз нәтиже курсының 3-ші потогын ашқалы жатырмыз. Бұл курста бір ерекшелігі, біз Вайлберсте бұл форматын онлайн берейін деп жатырмыз. Офлайн емес, уақытқа байланысты. 2 апталық және бағасын арзандаттық, 200 мың теңге қылдық. Өте выгодно, тоже 8 форматта алады, бірақ Вайлберсте тек қана онлайн алады. Қалған Каспи, Қытай сайттары, сату, TikTok, Instagram барлығы өтіледі. Барлығы офлайн форматта өтіледі, жақсы-жақсы спикерлермен және өзіммен. И ең көп табыс тапқан адамды біз осы айда біткен кезде, ең көп табыс тапқан адамды Таиландқа алып кетеміз. Өзімізбен бірге Еркебұлан отбасымен біз барайын деп отырмыз. Мына суретке түсіп жүрген операторлар, барлығымыз команда болып Таиландқа кетіп бара жатырмыз. Алла қаласа сол өзімізбен бірге нәтижені ең күшті көрсеткен адамды алып кетеміз. Тегін барасыздар, тегін біз апарамыз бұйыртса. Өте қызық болайын деп жатыр. Және де бағасын қайта айтып өтейік, 200 мың теңге. Бізде бірінші поток, екінші поток 300 мың теңгеге оқытқан болатынбыз. Осы жолы бағасы былай айтқанда әлдеқайда төмендеді, 200 мың теңге. Бұл көп адамға былай айтқанда қолайлы деген ойдамыз. Және де оннан аса сіз құралды үйреніп шығатын боласыз. Оның ішінде офлайн да бар, онлайн да бар. Сіздерге онлайнда да OLX-ті, Viber-сті, онлайн форматы берілетін болады. Және де офлайн сабақтары. Офлайн сабақта сіздерге психологияға, Инстаграмға, сатуға, неге Қытай сайттары, Түркия сайттарына, былай айтқанда Каспиге оның ішіндегі қаттырақ фокус қоятын боламыз. Қысқасы, аптасына 4 рет болатын болады. Бұл енді біздің алғашқы потокпен негізі бірдей былай айтқанда. Просто уақыты бітіп, несі күні ғана қысқарт демесеңіздер, былай сабақ өту жүйесі негізі сол қалпында қалды деп те айтуға болады. Өйткені аптасына 4 рет бұл біраз. Енді бір ай, 8 сабақ қой былай айтқанда. Мына жерге телефон номерді қалдырдық. Менеджерге хабарласыңыздар. Бизнес таңдау арнасы Еркебұлан және де Эльмира ханым, Эльмира академиясы бірігіп отырып жасалған жоба. Сондықтан да біз ұялмай, бетіміз ашық болып осындай керемет сәтте қардың астында, түн ортасында сіздерге кеңес беретін боламыз. Әрбір қазақ бай болсын, әрбір қазақ кәсіпкер болсын, кәсіпкер болу үшін қандай да білім қажет. Сондықтан шешім қабылдайды деген ойдамыз. Бір ауыз сөз. Бұндай курсты жіберуге болмайды шынымен, Еркебұлан. Өте керемет сабақ, өте керемет трендтегі курстар. Оқып үлгеріп қалыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Рахмет, сіздерді күтеміз. Мен де болам, Эльмира ханым да болады. Офлайн форматтағы керемет курс. Рахмет.